Сәлематсыңдар ма, балалар және аналар. Бүгін Айлин екеуміз тағы да бір ойын түрін көрсетеміз. Бүгін біз осындай фотосуреттерге ұстатқыштар жасаймыз. Ол ұстатқыштарды жасауға біз тасты және сым темірді қолданамыз. Тасымыз әдемі көріну үшін алдымен бояумен бояп, бетіне сурет саламыз. Одан кейін мына сымға орап, суретімізді ұстатып қоямыз. Осындай әдемі бұйым жасаймыз бүгін. Иә, Айлин? Иә. Ал ендеше бастайық. Біріншіден біз бояуымызды дайындап аламыз. Бояуға әдетте біз акрил бояуын қосамыз. Акварель бояуларына алдымен акрил бояуын қосамыз, иә? Қандай түске бояймыз, Айлин? Қандай түс? Сен ұста? Қызыл. Қызыл, иә. Онда бір сенің тасың қызыл болсын, мен тасымды көк түске бояйым. Ал бояй ғой. Бірінші мына қызылды, сен мына ақ бояуға бетіп қос. Жарай ма? Өстіп бояуды алмастыр. Ал енді сен қай тасты аласың? Аласың ба, алауы? Мен мынаны бояймын. Менің артымнан қайтала. Мен көк түске бояймын, сен қызыл түске боя. Жарай ма? Сөйтіп біз мына қазір тасқа сым темірді байлаймыз да, оған сенің кішкентай кезіндегі суреттеріңді ұстатқызып қоямыз. Иә? Ал бояй ғой. Бәрін жан-жағын боя тастың. Шеттерін боя. Болдым ба? Жарайсың. Енді оның кебуін күтейік, иә? Осылай, мына жерге біз суретті ұстатамыз. Қазір олай істей берме. Олай істесен, ол сынып қалады, Айлин. Мына жерде біздің суретіміз орналасады. Мәселені мен салшы? Мұның үстіне ойылар сал қарама. Жоқ, су керек емес. Бұлай маман сияқты, бұлай сал. Жоқ, ақты. Ақты істен. Қарауысында. Сен дөңгелектер сал. Дөңгелектер. Енді біз мына тасқа осы сымды былай ораймыз. Арасына орнатамыз. Мінекі. Осындай қарапайым бұйымдармен балалардың бөлмесін безендіріп қоюға болады. Егер сіздерге ұнаса, өздеріңіз идея жасап көрулеріңізге болады. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Сау болыңыздар.